206 миллиард теңге бұл соңғы 3 жылда ауыл аймақтарды көркейтуге жұмсалған қаржы. Жоба аясында 3500 елді мекен мамыражай күнге шу кереген. Алайда бағдарлама игілігін тек 665-і көрген. Мәжіліс депутаты Альберт Раудың айтуынша, бұл тізімге енгендердің 18% ғана. Сонда Шалғайдағы ағайының назардан тағы тыс қалғаны ма? Миллиардтаған жоба неге нәтиже бермеді? Толығырақ келесі материалда. Жыл сайын ауылды көркейтуге қазынадан қыруар қаржы бөлінеді. Ауыл ел бесігі жобасы үшін соңғы 3 жылда 206 миллиард теңге жұмсалған. Биыл қазынадан тағы 130 миллиард теңге алыныпты. Алайда бұл шенділер үшін аздық етеді. Бүгін мәжіліске келген экономика министрі Әлібек Қуантыров 670 миллиард теңге керек екенін хабарлады. Депутаттар бұны ақшаны жерге шашу деп бағалайды. Считаем важным. Шенеуніктер бір ауылда бір проблеманы шешсе, кейін ол жерге қайтып оралмайды. Сонда жаңғыртылған ауыл деген осы ма? Ол жердегі барлық мәселе шешімін табу керек. Шенділер сапардан көрі санға қатты мән береді. Жүйелілік жоқ. Салдарынан қазына қаржысы оңды солды шашылуда. Депутаттардың айтуынша, инфрақұрылымнан бұрын халықтың әл-ауқатын көтеру керек, себебі елдегі жұмыссыздардың тең жартысы ауылда тұрады. Ең төменгі жалақы да сонда. Ал тұсауы жоқ инфляция халықты қос бүйірден тіптен қысып жіберді. Министрдің өзі Қазақстан бойынша табысты көтеру қажет деп есептейді. Десе де айлығы шайлығына жетпейтіндер үкіметке алақан жаюды доғарып, ерінбей жұмыс істеу керек деген пайымда. Надо учиться, надо работать над собой. Табысқа кенелгісі келетін адам үкіметке қарамай-ақ оның жолдарын табады. Ол үшін білімін жетілдіріп, жалқаулықтан арылу керек. Бізде көбісі ауыр жұмыстан қашады. Мысалға, Атырау облысында 200-250 мың теңгелік орындардан бас тартқандар бар. Ол жерге шетелдіктерді не өзге облыстан адамдар алдыруға тура келді. Өңірлерге жиі шығамын деген Әлібек Қуантыров халықтың мұқтажынан хабардар екенін алға тартты. Бірақ Шынтуайында ауылдағы ағайының айлығын білмейтін болып шықты. Білетіні елдегі орташа табыс 275 мың теңге. Оған 100% сенімді, ал бұл санға халықтың өзі күмәнмен қарайды. Айзат Қайырлыбекқызы, Виктор Джигерис, Атамекен бизнес арнасы.